Сәлем баршаға. Бүгін мясо по-французски дайындайтын боламыз. Картошканы тазалап аламыз. Мына жерде где-то 1 килограммнан көп және 2 пияз, қалағандарыңызша алсаңыз болады, және индейканың еті үлкен 2 ляшкасы, және сырды бетіне қосамыз, тұз и майонез ортасына қосамыз. Бірінші ет пен картопты майдалап аламыз. Пиязды да полукольца қылып тура аламыз, бөліп. Өздеріңізге қалай удобно, солай турай берген дұрыс. Еттің орнына, кстати, егер индейканың еті болмаса, любой тауықтың еті болады. Қаласаңыздар, сиырдың етін қосуға да болады, бірақ оны жұқалап турау керек болады. Сиырдың етін. Мен өзім осы рецепт жасап жүргеніме 10 жылдан асты. Үйге кім келеді? Қонақтар күтуге де, немесе өздері келеді, праздникке де жақсы тамақ. Простой нәрселермен өте дәмді тамақ. И барлығы сұрайды рецепті. Келген қонақтар көбісі сұрайды. Қандай қылып істейсің деп, потому что дәмді простой картошка мен ет болғанмен, мынау дәмі өте керемет духовкада. Ал енді мынандай неге противень духовканың астына майды өйстіп жағып аламыз астына. Сосын еттерді қойып тұздаймыз. Етті турап алдық. Ішіне қойып, жұқалап жайып шығамыз, және бір-бір тұздаймыз. Осылай. Енді бетін кішкене тұздаймыз. Өте тез дайындалатын тамақ. Пока осылар дайындап жатқан кезде духовканы 180 градусқа қойып қыздырып қойсаңыздар болады. Үстіне пиязды саламыз жұқалап. Осылай салып шығамыз. Етті астына салған себебім, потому что ет астында жақсы піседі. Бетінде картошка, сыр бәрі. Соғы шығып тұрады майонездің астына. Енді осының бетіне картопты жұқалап жайып шығамыз. Картопты жұқалап осылай тура аламыз да, жұқалап жайып шығамыз бетіне. Бір қабат жаямыз, сосын үстіне майонез себеміз. Міне, бірінші қабатын жайып шықтық. Енді кішкене тұз сеуіп, мен приправа сеппеймін, потому что өзінің дәмі әдемі шығады. Приправамен дәм онша болмай қалады. Майонезді бетіне жұқалап жағамыз. Әселек. Осылай істейміз. Енді екінші қабат картошканы тағы үстіне жап шығамыз. Енді бетінен майонезді жағып шығамыз. Екінші слой, екінші картошка. Кішкене тұздасаңыздар да болады. Бұрыш, приправа, егер қалаларыңызға қарай жақсаңыздар болады. Бірақ мен өзінің дәмін әдемі жақсы көрем. Картошка мен еттің дәмі әдемі шығады. Осылай жасап аласыз. Енді 180 градусқа ровно 45-50 минут қоямыз. Беті қызарғанша. Сосын 45-50 минуттан кейін сыр аламыз, 200-300 граммдай. Сырды алып, через терка бетіне терететіп, қайтадан 10 минутқа духовкаға саламыз. Чтоб сыр еру үшін. Сыр қатты қарайып кетпеу керек, жай ерсе болды. Сонымен тамағымыз дайын. Неке, 50 минут кетті. 50 минуттан кейін алдық. Енді сырды терететтік. Теркамен енді бетіне жағып шығамыз да, тағы да 10 минутқа қоямыз пешке, духовкаға. Тамағымыз дайын болды. Сырдың, картошканың, еттің дәмі керемет үйлесіп тұр. Жасап көріңіздер. Простой продуктпен өте дәмді тамақ. Каналға тіркеліп, лайк басып қойыңыздар. Рахмет назарларыңызға. Сау болыңыздар. Астарыңыз дәмді болсын.